Амансыздар ма? Сұлулық салондары мен шаштараздар қашан қызметтеріне кіріседі? Бизнес субъектілеріне жұмысын жалғастыруға рұқсат берілетін болады. 42500 теңгені жалақыдан ұстап қалуы мүмкін бе? Бәріне сұрау жасайды, оны қайтарып талап етеді кейін. Коммуналдық төлемдерге арналған 15000 теңге кімдерге және қалай беріледі? Бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер, көп балалы отбасылар. Карантин кезінде көбейіп кеткен ерлі зайыптылар арасындағы кикілжінге не себеп? Ертең тамағым қалай тауып жеймін. Осы сезімдерді үрейді, бұл агрессиямен жатқысы келеді. Оразаға бір күн қалды. Биыл пітір садақаның мөлшері қандай? Бір адам атынан берілетін пітір садақа мөлшері бекітілді. Сіздерді бейжай қалдырмайтын маңызды ақпараттар алдағы 10 минутта. Елдегі төтенше жағдай тағы ұзартылуы мүмкін. Сәйкесінше, карантиндік шектеулер де өз күшінде болады. Қабылданатын шешім туралы президент келесі аптада телеүндеуінде айтады. Бұл уақытта үкімет карантинді жеңілдетуді көздеп отырғандай. Эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, карантиндік режимге өзгерістер енгізу және біртіндеп жеңілдету бойынша тиісті шешім қабылданатын болады. Басқа да кәсіпорындар мен бизнес субъектілеріне жұмысын жалғастыруға рұқсат берілетін болады. Мұндай жұмыс елдің басқа да өңірлерінде жүргізіледі. Дегенмен, бұл санитарлық эпидемиологиялық қауіпсіздік қатаң сақталған жағдайда ғана мүмкін болады. Карантиннің күшейтілуіне орай топ болып жүруге, тіпті далаға шығуға тыйым салынған. Мұны пысқырмаған мемлекеттік қызметкерлер, білесіз бе, моншада аспай-саспай терлеп-тепшіп жүр. Тәртіпті анау мынау емес, Ақмола облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің өкілдері бұзған. Арасында тергеу бөлімінің басшысы да бар. Не дейін, жеңіл болуымызбен. Все равно мы в этом коллективе же работаем, мы друг друга не заразим же, правильно, Екатерина? Вы же сами знаете. Один день, блин, в месяц вы выбрались. Нет, короче, час я, Дегтер, обещаю, нет, час. Дегтер, мы стоим здесь, ждем вас уже час. Вы сидите и бухаете. Ну, пацаны, вы же понимаете, надо чуть-чуть расслабиться. Жұмыстың ауырлығынан ба, әлде үйде қамалып отырудан ба, нақты белгісіз, анығы бір сәт демалу керегін айтып ақталды. Иә, карантин адамзат баласына қиынға соғып жатыр. Тіпті мұндай кезде санамыздағы жануардың инстинкті оянатын көрінеді. Регрессия. Регрессия оның түпкі санасындағы сол жағы жануарлық инстинкттер оянады. Адамдардың көбі сол агрессия пайда болады. Осындай кезеңде төзімділік таныта алмауы. Мысалы, бір отбасында енді төрт қабырғада қамалып қалды. Алда не болады? Жұмыссыз қалды ол адам. Ертең тамағын қалай тауып жеймін. Балалар қалай болады дегенде, сол агрессиямен, осы сезімдерді үрейді, бұл агрессиямен жатқысы келеді. Ал кей жастар үйлену тойын жасай алмағанына өкпелі. Ресми түрде ерлі зайыпты ретінде тіркелсе де, бөлек үйде тұрып жатыр екен. Осыдан 2-3 ай бұрын қызымыз екеуміз үйленеміз деп шешіп, тойымыздың күнін, яғни қыздың ұзатылу тойын 21 наурызға, менің тойымды 22 наурызға белгілейміз. Енді бір жағынан той жасамай қойсақ па деген ой жүр. Жасағымызда келмей кетті, қайта-қайта күте бергендіктен. Бірақ ЗАГСке барып тұрып қойдық, АХЖ-ға барып. Официально әйел мен күйеу ерлі зайыпты болғанымызбен екеуміз екі бөлігінде тұрып отырмыз. Бірақ ақтөбелік жас жұбайларға қазіргі кезде бірге тұрған абзал. Психологтар карантин режимі оларға жақсы сынақ болар еді дейді. Қиындықты бірге көрген ғашықтар болашаққа нық қадам жасайды. Жақсы көру дегеніміз не дегенде, мысалы, егер адам жаңағы агрессиямен жауап берсе саған, ол агрессиямен емес, мәдениетті түрде жаңағы агрессиясын басып жауап беру дейді. Агрессиямен жауап беру ол махаббаттың белгісі емес. Сол себептен, мысалы, екі жаңағы кикілжің болған кезде әйтеуір біреуі эмоциясын басып сабырлық таныта білу керек. Ал көкшетаулық жас жігіттің жеке өмірі агрессиясыз, кикілжіңсіз өтіп жатыр. Әлі үйленбесе де кездесіп жүрген қызына жиі көңіл бөледі. Таңертең оятады, түсте екеуі бірге ас ішеді. Қалай дейсіз бе? Оп-оңай. Карантин уақытында қызбен араласу ешқандай қиындық жоқ. Бәріміз әлеуметтік желіні қолданамыз, телефон байланысын қолданамыз. Жаңадай таңертеңнен телефонмен бір хабарласып, қалжырдайын біліп алып, қайырлы таңын айтып аламыз. Содан кейін түскі ас кезінде қандай тамақ жеп жатқанымызды видео немесе фото арқылы бөлісіп. Екеуі ораза тұтса онлайн отырып ауыз ашатын сияқты ғой. Жалпы биылғы Рамазан бұрынғыдан өзгерек болайын деп тұр. Тараух намазы да лайв форматында өтеді. Бата да электронды түрде беріледі. Сондай-ақ Рамазан айында берілетін пітір садақасы мен зекетті Каспи банкі және Халық банкі, Киви, мобильді қосымшалар арқылы аударуға болады. Әр азамат өз өңіріндегі мешіттің есеп-шотына пітір садақасы мен зекетін үйден шықпай онлайн режимінде аудара алады. Биыл бір адам атынан берілетін пітір садақа мөлшері 370 теңгеде бекітілді. Садақа берген жамағат имамдардың дұғаларын әрбір 15 минут сайын мүфтияттың инстаграмнан тыңдап қол жая алады. Ал құрамында спирті бар антисептиктерді пайдалану оразаны бұзама деген сауалға бас мүфти былай деп жауап берді. Алла қаласа бұзбайды әрине. Қазір енді біз төтенше жағдайдамыз ғой. Жай жағдай емес, сондықтан бұл кездерде әртүрлі жаңағыдай адам өзін қорғану үшін денсаулығына зиян тигізбейтін, қайта денсаулығын қорғайтын дүниелерді біздің шариғатымыз қолдайды. Рамазан игі істердің айы. Мұны ескерген Бақытжан Сағынтаев сауап жинауға кіріскен секілді. Ол көшедегі қаңғыбастарға қамқор болып жүр. Бомждар дейміз ғой. Қазір ол енді мен айта алмаймын, 7 000, 10 000 деген менде ондай мәлімет жоқ. Біз қазір біздің мына коммуналдық мекеменің территориясынан жерін бәрін тазалап 300-ге жуық орындық мындай палатка құрдық. Палатканың ішінде төсегі болады, жатын орны болады, киімдер береміз, үш мезгіл тамағын береміз, сыртқы периметрін қорғап отырады. Бәсе, қайда жоғалып кетті десек, Талдықорғандағы үй күйсіз жүргендер болса, әкім келсе де қашпайды. Қаптап кеткені сонша Әбдірайымовтың жынына тиіп жатыр. Постоянно өшірді жүреді бұл. Нан да апарып алып кету керек. Ал жұрттың жүйкесін 42 000 теңге әбден жұққартып бітті. Нұрымбетовтің өзі де 7 рет брифинг ұйымдастырып, бір сөзді қайталаудан жалыққан сияқты. 42 500 теңге алған үшін, оны тіпті қателескен үшін қылмыстық жазаға тартылмайды. Оған негіз жоқ, осыған нүкте қояйық. Нағып, біз оны ешқайсысын тексермейміз. Себебі бұл әлеуметтік төлем, бұл әлеуметтік бағытталған төлем. Түсінікті. Бізде басым халықтың табысы аз. Жалақының мөлшері төмен. Зейнетақы жәрдемақылар көп емес. Сондықтан көпшілік осы төлемді алсам ба деген. Шошып бәлесінен аулақ деп ақшаны қайтарып тастағандар өкініп жатқан шығар. Осы тұста тағы бір сұрақ туындайды. Жұмыс берушілердің арам ойынан қол астындағы қызметкерлері зардап шекпей ме? Жұмыс берушілерге мына мәжбүрлі ақысыз демалысқа шықпай, тұрақты жұмысы жүріп тұр, тұрақты жалақы алып жүргендер бұл заң бұзушылыққа алып келеді. Ол дұрыс емес. Бұл жерде де бұна мемлекеттік сақтандыру қорынан төленіп жатыр. Сондықтан мемлекеттік сақтандыру қоры бұйрығы жоқ ақысыз демалысқа жібермегендерге олар әрине сұрау жасайды да, оны қайтару талап етеді кейін. Жәрдемақыға 4 миллиондай адам ие болған, 157 миллиард теңге кетіпті. Бұған нүкте қойылғанда 15 000 мұң болмай ма екен? Коммуналдық төлемдерге берілетін ақшаны айтам. Сонымен жеңілдік кімдерге жасалады? Бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер, мүгедек балалар тәрбиелеп отырған отбасылар, көп балалы отбасылар, Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушылары, ең төменгі зейнетақы алатын зейнеткерлер, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғызбасты зейнеткерлер. Алматы қаласы бойынша бұл тізімде 60 000 адам бар. 15 000 теңге 2 ай бойы беріледі. Бірақ көз ілеспе шапшандықпен өсіп жатқан тарифтерге қарасақ, бұл қаржы жетпейтін секілді. Егер көп болған жағдайда 15 000 теңгеден 23 000 теңге болатын болса, бір адамға дербес шотқа келген ақша. Бұның ішінде жылуға 5 570 теңге болатын болса, егер 15 000 теңгені бөлген жағдайда пропорционалды, ол 3 632 теңге төлейді. Бұл коммуналдық меншікке тек су, жылу, электроэнергиясы, газ, лифт және қоқыс шығару ғана кіреді. Қалған коммуналдық өтеулер бұл санатқа жатпайды. Үйде отырғандардың коммуналдық төлемдері бұрынғысына қарағанда көп болар анық. 15 000 теңгемен жыртықты жамауға бола ма? Сіз қалай ойлайсыз? Пікірлеріңізді қалдырыңыздар, лайк басуды да ұмытып кетпеңіздер. Бүгінгі айтарымыз, үйде отырайық, жақсылықта жолығайық.